Иерусалим қаласындағы Аляқса мешітінің жанында Израиль полициясы мен палестиналықтардың арасында қақтығыс болды. Еврей елінің тәртіп сақшылары арабтарда яхудилік жаңа жылда тойлау мерекесінің қарсаңында жарылыстар жасамақ болды деп айыптаған. Жергілікті ақпарат құралдары бірнеше күдіктінің қамауға алынғанын хабарлады. Жанжал салдарынан жарақат алғандар туралы мәлімет болған жоқ. Айта кетейік, Аляқса мешіті храм тауында орналасқан. Бұл жерді мұсылмандарда яхудилерде қасиетті мекенге балайды.